Құрметті көрермен, назарларыңызда жаңалықтар, студияда Жамбыл Зинолла. Көкшетауда облыстық полиция департаментіне қарасты уақытша қамау изоляторында отырған 6 адам астан уланып, ауруханаға түсті. Олардың екеуі тіпті өткен түнде көз жұмған. Қалғандарының жағдайы қалай, мәселенің мән-жайын аймақтағы тілшіміз Дамир Берікұлынан телефон арқылы сұрап білсек, Дамир, сіз байланыстасыз, қандай ақпаратыңыз бар? Қайырлы күн, Жамбыл. Негізі дәрігерлердің айтуынша, олар кеше таңғы сағат 4-те ауруханаға келіп түскен, бірақ туыстарына олардың және жалпы бұқаралық ақпарат құралдарына тек кешке қарай жария етіліп отыр. Ал қайтыс болған адамдар біреуі кеше таңертеңгі сағат 10:00 кезінде көз жұмса, екіншісі кешкі сағат 8:30 бақилық болған екен. Екеуі де өте ауыр жағдайда түскен, бірақ дәрігерлер оларға араша бола алмаған. Енді қазір ауруханада 4 пациент қалып отыр. Төртеуінен үшеуі өте ауыр халде дейді дәрігерлер. Жаңағы жасанды тыныс алу аппаратымен демалуда. Одан бөлек оларға жаңағы гемодиализ, жасанды бүйректе қажет болады деп отыр дәрігерлер. Яғни жағдайлары өте ауыр. Ал біреуі өзі табиғи жолмен тыныс алуда. Енді дәрігерлердің айтуынша, олар сусыннан уланған болуы мүмкін. Бір нұсқасы, екінші нұсқасы адамның ағзасына есірткілік заттар енген болуы мүмкін, және соған масайрап, соның артық дозасынан зардап шеккен болуы мүмкін. Енді бұл тек қана алдын ала жобаланып отырған нұсқалар ғана, нақтысы алдағы уақытта белгілі болады дейді дәрігерлер. Ал полиция департаментіне әзірге сұхбат алу мүмкін болмай тұр. Алдағы уақытта толығырақ хабарлайтын боламыз. Әзірге біздегі бар ақпарат осы. Жамбыл, сөз кезегі өзіңде. Ақпаратты өздеріңізден күтейік онда. Құрметті көрермен, естеріңізде саламыз, әріптесім Дамир Берікұлы тікелей телефон арқылы тікелей байланыста болды. Ал Ақтөбе хром қосындылар зауытында қаза тапқан азаматтардың жақындарына жан-жақты қолдау көрсетілетін болады деп мәлімдеді зауыт басшылығы. Зауыттың 60 жылдық тарихында мұндай жағдай бірінші рет тіркеліп отыр. Цехте жарылыс та, апат та болған жоқ. Оқиғаның себебін арнайы комиссия тексереді. Дәл қазір өңірдегі тілшіміз Мансұр Есқожин тікелей байланыста. Мансұр, сөз кезегі өзіңізде. Қайырлы күн, Жамбыл. Бұл оқиға бұрын соңды болмағандығын зауыттың басшылығы бізге мәлімдеген болатын. Бұған дейін Ақтөбе облысы әкімінің орынбасары Қайрат Бекеновпен сұхбаттасқанда оқиғадан зардап шеккендерге және де қаза болғандардың отбасына көмек көрсетілетіндігін айтты. Атап айтқанда 4 азаматтың отбасына 10 миллион теңге қаражат осы зауыт өкілдерінің бөлгендігі белгілі болды. Және де барлық жұмысшының сақтандырылғандығы мәлім, және де сақтандыру төлемдері де жасалынады. Айта кету керек, кешегі болған оқиғаның салдарынан 4 азамат көз жұмып, 2 азамат дәл қазір ауыр халде қаладағы жедел медициналық жәрдем ауруханасының реанимация бөлімінде жатыр. Қазір осы тікелей эфирден кейін біз олардың жақындарымен сұхбаттасуға тырысамыз. Ал дәл қазір міне зауыттың өкілі бізге жағдайды жан-жақты зерделеп және де тергеу амалдарына барынша қолғабыс көрсететіндігін жеткізді. Және міндетті түрде жақындарына көмектесеміз деп айтты. Және әрбір азаматтың отбасының жағдайына және олардың кішкентай балаларының санына қарай қаражатты бөлетін боламыз деді. Яғни ешқандай да алалаушылық болмайды деп сендірді. Әзірге менде бар ақпарат осы. Жамбыл. Жақсы, сіздерден де алдағы уақытта қосымша ақпарат күтеміз. Мансұр Есқожин тікелей эфирде болып мән-жайды түсіндіріп берді.
Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігі өткен тәулікте елімізде тағы 356 адамнан коронавирус анықталды деп хабарлайды. Атап айтқанда, Алматы қаласында 84, Батыс Қазақстан облысында 51, Нұр-Сұлтан қаласында 48, Маңғыстау облысында 40, Қарағанды облысында 37, Шымкент қаласында 32, Шығыс Қазақстан облысында 23, Атырау облысында 21, Алматы облысында 7, Қызылорда облысында 6, Павлодар облысында 5, Жамбыл облысында 3, Ақмола облысында 2 дерек тіркелді. Қазақстанда коронавирус жұқтырғандар саны 9932, бүгінгі дейін 4900 адам емделіп шықты, 37 науқас қайтыс болды. Батыс Қазақстан облысындағы жазғы сауықтыру лагерлері биыл оқушыларды қабылдай қою екіталай, өйткені аурудың таралу өсімі 2%-тен төмен болғанда ғана аталған нысандардың қызметіне рұқсат етілмек, ал індет өңірде өршіп барады. Күні бүгінгі дейін облыста 493 жағдай тіркелген, соның ішінде 14 жасқа дейінгі 25 бала науқастаныпты, соңғы тәулікте 22 тұрғынның вирус жұқтырғаны анықталды. Өсім 4,2%. Осы аптада бұл көрсеткіш 9%-ға дейін күрт көтерілген кезде болды. Оның үстіне 20 жазғы демалыс орнының жетеуі провизорлық госпиталь ретінде резервке алынса, екеуінде жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Қалғаны да тиісті талаптарға толық сай емес, дейді мамандар. По итогам прошлого года. Былтырғы жыл қорытындысы бойынша жазғы сауықтыру орындарының қызметінде кемшіліктер көп болды. Санитарлық техникалық жағдайы, сумен қамту, тамақтану, кәріз жүйелері талаптарға сай келмеуіне байланысты. Сондықтан осы олқылықтардың орнын толтырмайынша тиісті қорытынды берілмейді. Әрі коронавирус індеті күшейіп тұрған қазіргі кезде лагерлер туралы сөз қозғауға ерте деп білемін. Дәрігер жалақысын көтеру олардың біліктілігін жетілдіруге де тікелей әсер етеді, дейді мамандар. Әлемді жайлаған қауіпті індетпен күресте алғы шепте жүргендерге кез келген қолдау маңызды, ал әлеуметтік тұрғыда көмек көрсетілуі біліктілікті бағалау мен ынтаны арттыруға қызмет етеді. Қазақстан президенті тарапынан көтерілген бастамасын ақтөбелік медицина саласы өкілдеріне де қанат бітіргені сөзсіз. Себебі өңірге бүгінгі күннің өзінде 60-тан астам дәрігер қажет. Бірінші кезекте жалпы тәжірибелі дәрігерлер, педиатрлар мен эндокринолог, анестезиолог пен реаниматолог мамандар тапшы. Пандемия белең алған сәттен 30-ға жуық эпидемиолог маманның қажет екендігі және белгілі болды. Ал облыстағы медицина мекемелерінде еңбек ететін әрбір ақ халатты жан 1700-ге жуық емделушіні қабылдауға мәжбүр. Айлығы шайлығына жетпейтін кәсіпке жастардың да қызығушылығы төмен. Сейчас вот то, что делается. Қазір мемлекет басшысымен қолға алынған дәрігер мәртебесін көтеру мәселесін өте маңызды іс деп есептеймін. Себебі соңғы уақытта бұл мамандықтың абыройы құлдырап кетті деп айтсам болады. Сондықтан еңбегіне сай жалақы алған азамат қана бірінші кезекте өзін өзі, содан кейін қоғам да оны сыйлайтын болады. Өкінішке орай бүгін осындай жағдай қалыптасып отыр. Футбол жанкүйерлері үшін жағымды жаңалық. Ағылшын премьер лигасының ойындарына қатысты ресми ақпарат бар. Клубтар кеше ғана матчтар бойынша ортақ мәмілеге келді. Ұлыбританияда жеңілдетілген өзге де карантиндік шаралар жөнінде тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы баяндайды. Алдағы дүйсенбіден бастап Англия тұрғындары 6 адамға дейін бірге жүруіне болады. Онда да тек далада немесе таза ауада. Және бәрі бір отбасыдан болуы шарт емес. Әрине 2 метрлік әлеуметтік қашықтық туралы ұмытпағандары жөн. Сондай-ақ 8 маусымнан бастап дәрігерлері қауіпсіздік шараларын қамтамасыз еткен жағдайда өз жұмыстарына қайта кірісе алады. Бұрын хабарланғандай дүйсенбіден бастап бастауыш мектептер, көше базарлары және автосалондар тұтынушыларға есіктерін қайта ашады. Енді біз адамдарға бау-бақшаларды және басқа да ашық алаңдарда кездесуге рұқсат етеміз. Осы рұқсат аясында отбасылар, достар, жақын таныстармен жолығып көптен көрмеген ата-аналар және ата-әжесіне сәлем бере алады. Халық шынымен де қуанып қалатынына кәміл сенем. Ағылшын премьер лигасында ойнайтын командалар чемпионатты 17 маусымда жалғастырады. Клубтар жаттығуларды бастау керектігін бір ауыздан қолдады. АПЛ шешіміне сәйкес алғашқы матчтар Астон Вилла мен Шеффилд, Манчестер Сити мен Арсенал командалары арасында өтеді. Бұған дейін белгілі болғандай ойындардың ешқайсысына көрермен қатыспайды, бірақ тікелей эфирде көрсетілетін болады. Жоспарланған матчтардың барлығын өткізіп үлгеру үшін командалар қалың орманға айналып келеді, алайда арасында тамырынан әрі алмайтын қурағандар да кездеседі.
Есілдің жағасына салынған жетсу саябағындағы жағдайда осыған ұқсас. Нысанның ашылғанына 2 жылға енді жуықтады. Алайда мамандар тамыры теренге жайыл үлгермей қураған ағаштарды кесуде. Осылайша бақты тазарту жұмыстары қазірден бастап жүріп жатыр. Саябақтардың аумағы рұқсат етілген химиялық қоспалармен өңделеді. Атап айтқанда, негізінен селитра мен экстрасол қолданылады. Яғни оларды күтіп баптау талаптары бұзылған жоқ. Есесіне мамандар қаладағы қураған ағаштардың көбеюіне бірнеше себеп болуы мүмкін дейді. Жағдайға саябақтағы өсімдіктерді күтіп баптауға міндеттелетін мекеменің жыл сайын ауысуы әсер етуі мүмкін. Биыл мұндай ұйым өңдеу жұмыстары аясында қураған ағаштарды кесуді бастап кетті. Сондай-ақ қалада жәндіктерді улау жұмыстарының белсенді жүргізілетіні белгілі. Бұл да өсімдіктерді өлтіруі мүмкін. Жалпы химиялық қоспалармен өңдеу жұмыстарын жүргізгенде мөлшерді естен шығармау керек. Әр ағашты, әр өсімдікті өңдеудің өзіндік талаптары мен ерекшеліктері болады. Жалпы жасыл желекке оранған шаһардың ауасы таза, ал экологиялық ахуалы тұрақты болатыны белгілі. Сондықтан агрономдар қала басшылығын бұл мәселенің маңызын естен шығармауға шақырып отыр. Нұршапағат Несіпбаев, Марк Брюшко, Марат Диханбаев, Хабар 24. Құтқарушылар Қапшағай су қоймасында 2 адамның өмірін арашалап қалды. Қатты жел тынығушыларды қайығымен бірге көлдің ортасына қарай әкеткен. Алматы Бішкек тас жолында 2 бірдей көлік өртеніп кетті. Осы және басқа да ақпараттар оқыс оқиғайдарында. Синтетика өндірісіне арналған есірткі зертханасын Алматы полициясы анықтады. 30 жастағы ер адам ғаламтор көмегімен химиялық компоненттерді сатып алып, үйінде синтетикалық есірткі мефедронды шығарған. Ол өзінің улы өнімін ғаламтор арқылы өндірілгеннен кейін 150 грамм көлемінде өткізген. Заңсыз әрекеттердің бүкіл кезеңінде 100-150 граммнан 3-4 партия жасап сатып үлгерген. Қара нарықта мұндай заттың 1 граммы 15 000 теңгеге бағаланады. Күдіктіге қатысты тергеу шаралары Қылмыстық кодекстің 297 бабы 2 бөлігі бойынша жүргізіліп жатыр. Өнімді одан әрі бөлшек саудаға сатып алған адамдар анықталу үстінде. Қапшағай су қоймасында дауыл құрсауында қалып, жағалауға жете алмаған 2 адам құтқарылды. Жапа шеккендердің айтуынша, олар қайықпен жүзіп жүргенде ауа райы күрт бұзылыпты. Қатты жел соғып, толқын көтерілген. Сөйтіп жас жігіттерді ескекті қайығымен бірге көлдің ортасына қарай ағызып әкеткен. Тынығушылардың қас қарайғанша келмеуінен секем алған достары облыстық төтенше жағдайлар департаментіне хабарласып көмек сұраған. Құтқарушылар түн болып толқын соққанына қарамастан іздестіру жұмыстарын жүргізді. Нәтижесінде қиын жағдайға тап болғандар жағалаудан 8 шақырым жерден табылды. Алматы облысының аумағындағы ірі су қоймаларында 5 стационарлық құтқару бөлімшесі жұмыс жасауда. Сонымен қатар шомылу маусымы кезінде 4 мобильдік құтқару жасақтары шығарылатын болады. Құтқару бөлімшелерінің барлығы керекті құралдармен жабдықталған. Қазіргі таңда барлық құтқару бөлімшелер күшейтілген режимде жұмыс жасауда. Биыл Каспий теңізінде заңсыз балық аулаған 98 браконьер ұсталған. Олармен келтірген шығын 85 миллион теңгеден асып түседі. Шекара қызметінің іс-қимылы нәтижесінде табиғи тіршілік ортасына 4000-ға жуық тірі балық және 43 ит балық жіберілді. Салынған айыппұл 2 миллион теңгеге жуықтайды. 1 миллиард теңгеден артық экологиялық залалға жол берілмеген. Қазір Каспий теңізінің қазақстандық бөлігіндегі акваториясында бекіре балығы көп мекендейді. Салдарынан браконьерлер осындай заңсыз әрекетке барады. Олар еліміздің тыс аймағына бекіре келесін 50-60 долларға сатып, пайдаға кенеледі екен. Алматы Бішкек тас жолында 2 көлік өзара соқтығысып өртеніп кетті. Toyota жүргізушісі рульге ие бола алмай жолдың қарсы бетіне шығып кеткен. Сөйтіп қарама-қарсы бағытта келе жатқан жүк көлігіне соғылған. 67 жастағы жол талғамайтын темір тұлпар иесі оқиға орнында қаза тапса, Mercedes жүргізушісі мен 2 жолаушы түрлі дене жарақатын алған. Олар Қордай аудандық ауруханасына жеткізілді. Айта кету керек, апат болған аумақтан 700 метр қашықтықта жол жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатқан. Медеуге барар жолда мотоцикл аударылып, тізгіндеген ер адам оқиға орнында көз жұмды. Тағы бір жолаушы ауруханаға жеткізілді. Куәгерлердің айтуынша, мотоцикл жүргізушісі алдында жүріп бара жатқан жеңіл көлікті басып озбақ болған. Сол кезде басқару жүйесіне ие бола алмай, ұшып түсіп, басын асфальтке соққан. Байкте отырған 2 адамның да басындағы шлемі шешіліп қалған. Шығыс Қазақстанда 3 ірі өрт сөндірілді. Көкпек тауданының Тассай ауылдық округінде мал шаруашылығы базасы отқа оранды. Ғимарат шатырын жөндеу кезінде ағаш конструкцияларды және 500 шаршы метр аумақтағы қоқысты жалын шарпыған. Ал Зайсан ауданында демонтаж жасалып жатқан нысан өртенді.
қызыл жалын сол маңайдағы құрылыс қалдықтарына шыққан. Үшінші ірі өрт оң қалжыр ауылында болды. Мұнда шаруашылық қоражайлар шөппен қоқыс өртенген. Түні бойы марқа көлкендегі өрт сөндіру бөлімінің қызметкерлері орманшылар мен тұрғындар жалынды өшіруге қатысты. Үш оқиғада да зардап шеккендер жоқ. Тілсіз жаудың шығу себебі отты абайсыз пайдаланудан болуы мүмкін делінген. Жалғастырайық. Елордадағы фитнес орталықтары жабылудың аз-ақ алдында. Өйткені әлі күнге дейін олардың жұмысына рұқсат берілген жоқ. Салдарынан келушілер қатары тыйылды. Залдар қаңырап бос тұр, ал қарыздар еселеп артып жатыр. Егер жағдай осылай жалғаса берсе, жаздың аяғына қарай 7000-ға жуық адам мүлде жұмыссыз қалуы мүмкін дейді сала мамандары. То есть сейчас вам вообще запрещено работать? Да, полный запрет на работу. Елордадағы фитнес орталықтардың бірі. Карантин тәртібі енгізілгелі бері келушілерге есігін ашпаған. Біздің өзімізді таңертең ертерек шақырып ішіне әрең кіргізді. Өйткені біреу-міреу көріп қалып жоқ жерден жауапкершілікке тартыламыз ба деп қорқады. Иесі Виталий Гребнев қалыптасқан жағдай кәдімгідей тығырыққа тірегенін айтады. Өйткені осы екі айда барлық келушілерінен айырылған. Сәйкесінше қызметкерлері де жұмыссыз. Бұған қоса жалғалу ақысы тағы бар. Данная ситуация сейчас очень тяжелое положение. Біздің сала мамандары қазір қатты қиналып жатыр. Өйткені фитнес орталықтар жұмысына рұқсат жоқ, және бұл жағдайдың әлі қаншаға созылары белгісіз. Сондықтан әзірге шығынның бәрін өз қалтамыздан жабуға мәжбүрміз. Бірақ оның өзі көп жетпейді ғой. Осыған байланысты қазір елорда бойынша мыңдаған адам жұмыссыз отыр. Тіпті кейбірі басқа салалардан нәпақа іздеуге мәжбүр. Бұл мәселені жауапты мамандар жақсы біледі. Тіпті қала әкімі Алтай Көлгінов бірер күн бұрынғы брифингте оған бөлек тоқталған болатын. Бірақ спорттық орталықтардың нақты қашан ашылатынын айтпады. Санитарные врачи подсказывают, что там еще... Қазіргі эпидемиологиялық жағдайда фитнес орталықтар ашылмайды. Өйткені алғалды жерде вирустың таралу қауіпі жоғары. Санитарлық дәрігерлер осыны алға тартады. Әрине, спорттық нысандардың түбі ашылатыны анық. Ол енді тікелей өз тәртібімізге байланысты болмақ. Фитнес орталықтары қазірдің өзінде қажетті медициналық құрал-жабдықтарды сатып алған. Бұған қоса залға келетін адамдар саны мен олардың ара қашықтығы да қатаң бақылауда болатынын айтады. Ол үшін спорттық орталық бірнеше арнайы аумақтарға бөлінген. Бұған қоса фитнес орталықтардың барлығы дерлік мынадай ауа айналымын реттейтін арнайы құралдармен жабдықталған. Енді осы тұста ылғалдыққа қатысты мәселенің қайдан шыққанын түсінбейді ал. Оның үстіне қазір қоғамдық моншалар мен әмбебап базарлардың жұмысына да рұқсат берді ғой. Ал енді мынандай фитнес орталықтарда жағдай салыстырмалы түрде жақсы. Сондықтан ылғалдыққа қатысты аргументтің ойға қонымсыз екенін алға тартады бұндағылар. Қаладағы фитнес орталықтың иелері бірігіп президентке бейне үндеу жолдады. Және оған қатысты тұшымды жауап болады деген үмітте. Әйтпесе қазірдің өзінде бірқатар залдар жабылудың аз-ақ алдында. Осыны болдырмау үшін тығылып жұмыс жасап жатқандар да бар. Аслан Қаженов, Жандос Битабаров, хабар 24. Қазір мәдениетке саяхат айдарына кезек берейік. Мұнда біртіндеп қалыпты жұмысына орала бастаған өнер ұжымдары туралы айтылады. Бірге көрейік. Мәдени ұйымдар мен музыкалық ұжымдар біртіндеп қалыпты жұмысына орала бастады. Әрине, әзірге көрерменге лық толы залдар мен концерттер жайлы айтуға ерте, бірақ әзірлік жұмыстары мен ивенттік қызмет қызу жүріп жатыр. Жамбыл атындағы Қазақ мемлекеттік филармониясы онлайн концертке дайындықты бастап кетті. Бұл бағытқа алғашқы болып бейімделгені мемлекеттік академиялық симфониялық оркестр ұжымы. Алайда олар да толық құрамда өнер көрсетіп жатқан жоқ. Қазір біз онлайн концерттер сериясын дайындап жатырмыз. Көрерменнің назарына Вивальдидің, Бақтың музыкаларын заманауи әуендермен араластырып сұңғымыз келеді. Солистер мен ансамбль қазіргі авторлардың да туындыларын орындағаны жөн. Жоспарымыз осындай. Әзірге карантинге байланысты онлайн концерттер ғана қоямыз. Кейінгісін уақыт көрсетеді.
Биыл филармонияның құрылғанына 85 жыл. Айтулы датаны кейін құлашпен атап өтуге пандемия кедерген. Бірақ мұндағылар филармония әртістерімен онлайн сұхбаттар өткізіп, жетекші солистерімен оркестрдің концерттерін жаңа форматта ұсынуды жоспарлап отыр. Жастар театры мектеп кезеңдегі естеліктерге арналған ерекше кеш ұйымдастырды. Әлбетте, онлайн форматта. Оны көрермендер театрдың әлеуметтік желідегі парақшасынан тамашалады. Болашақтар жарқын болсын деген ниетпен біздер осы бүгінгі кезде қазіргі таңда класстастар қайда деп бір кіші кірім бір өзіміздің осы қойылымымызды тартып өткіміз келеді. Әрине, сұраныстар көп. Қазақстанның түкпір-түкпірлерінен көрермендеріміз жалпы солардың бәрі біздерге өзімізге жаңағы инстаграм парақшаларынан жазып жатқан кездер болады. Қашан келесіздер, қоймай кеттіңіздер деп мінекей өзіміз бір кішігірім шешім қабылдай келе осы бүгінгі қойылымды қойсақ деп шештік. Идея авторы әрі кештің жүргізушісі танымал жас актер және режиссер Дәурен Серғазин. Бұл кеш импровизацияға, музыка һәм поэтикалық тосын сыйларға толы болды. Көрермендер сыныптастары, ұстаздар жайлы сүйікті әндерін еске алып, мектеп бағдарламасынан үйренген өлеңдерін оқыды. Ал әртістер оқушы кездеріндегі қызықты оқиғаларын баяндап, алғашқы махаббаттары жайлы сырларымен бөлісті. Мектептегі қызық оқиғаларды осы балалармен бірге бірінші класстан бастап 11-ші класқа дейін қызықты оқиғалар, ойындар, қыздарға тиісу, және мұғалім ең алғашқы ұстазбен қандай қызықты жағдай болды, солардың бәрін кіргізіп, кішкене диалог жасап, және әндер қосып, осындай бір кеші өткізіп отырмыз. Бұны мен толық спектакль деп айта алмаймын. Музыкалық кешті тікелей эфирде көре алмаған болсаңыз, қапаланбаңыз. Театрдың Инстаграмдағы парақшасында жазбасы сақтаулы тұр. Кел балалар, оқығанда көңілге ықыласпен толқылық. Көмектеспеңдер. Оқысаңыз балалар, шамнан шықпайды. Тілегенің алдынан. Современник жастар халық театрының да дайындығы қызу. Бұл өнер ұжымы жаңа ғимаратқа көшкен. Енді көрерменмен қауышатын сәтті асыға күтуде. Пока деток еще не запускаем. Карантинге байланысты әзірге балалар театрымызға кіре алмайды. Тек Zoom арқылы онлайн жүздесе аламыз. Ал ересектерге рұқсат бар. Бізде өнер көрсетіп, бойымызға жиналып қалған энергияны шығаруымыз керек қой. Қазір бұл өнер ұжымы бірнеше спектакльге қатар дайындалып жатыр. Арасында психологиялық эксперимент туралы қатыгез сабақ деп аталатын қойылым бар. Сосын Михаил Задорновтың пьесасы желісінде жазылған соңғы талпыныс спектакліне әзірлік үстінде. Бұл жерде өзіміздің де, өзге өрендердің де еш алаңсыз өнер көрсетуіне қолайлы шығармашылық кеңістік жасағымыз келеді. Көбірек шеберлік сабақтарын өткізіп, жүйрек қойылымдар қоюды жоспарлап отырмыз. Сонда бұл жер балалардың сүйікті орнына айналады. Әрине, қалада мұндай шығармашылық орталар аз емес, бірақ біздің орталықтың артық тұстары көп болады. Әртістер театр жетекшісі Наталья Смитскаяның мерейтойына арнап концерт қоймақшы. Тәжірибелі режиссер негізі 40 жыл бұрын қаланған театрдың қалыптасуына сүбелі үлес қосып келеді.
Жалғастырамыз. Қостанай облысындағы Науырзым ауданы әлеметтік экономикалық жағынан кенжелеп қалған өңірлердің бірі, тіпті ел арасында аудан жабылады екен деген әңгімеде естіліп қалатын. Көптен бері бұл аймақтар келі жобалардың қолға алынбағандығы осында ойға жетелеген анық. Биыл ауыл ел бесігі еңбекпен қамтудың жол картасы арқасында ауданның тыныс тірлігі жандана бастады. Он трехкомнатный, кухня, все удобства в доме также. Все хорошо. Шолақсай ауылына жақында қоныс аударған фельдшер-акушер Ирина Папенко жаңа баспанасына дән риза. Соңғы екі жылда осы елді мекенге жұмыс істеуге келген 10-нан астам жас мамандардың барлығы көтерме ақыдан тыс тұрғын үймен қамтамасыз етілді. Солардың бірі Түркістан облысының тумасы Асылзат Камалова. Жоғары оқу орнын қызыл дипломмен бітірген жас қыз бүгінде ауыл мәдениетін көтеріп жүр. Барлық жағынан бізге көмек көрсетіліп жатыр. Отынымыз, көміріміз барлығы осы ауылдағы жауапкершілігі шектеулі серіктестік тіпті от жағуға адам да жалдап берді олар ақшаға. Науырзым ауданында биыл Қарамеңді мен Шолақсай ғана тірек ауылдық елді мекен санатына кірді. Бұған дейін де айналасындағы ауылдарға Шолақсай тірек болып келген. Өйткені мұндағы өндірістік әлеуметтік нысандар қашаннан қалыпты жұмыс істеп тұр. Жергілікті фельдшерлік акушерлік пункт іргедегі елді мекен тұрғындарында қабылдайды. Жас дәрігер Жәмиля Жакунова ауылдық амбулаторияның қызмет ауқымын кеңейте түсуді армандайды. Көбінесе бізде жиі шағымданатын жүрек аурулары, давление. Кез келген ауруда бірінші біз анализдерді қараймыз ғой. Соған байланысты мен зертхана болса, арманым деп ойлаймын, зертхана. Қазір тірек ауылдарды дамытуға мемлекет маңыз беріп отыр. Шолақсайға ауыз су тартылып, талшықты оптикалық байланыс желісі өткізілді. Қарамеңдіде жолдар жөнделіп, 18 пәтерлі тұрғын үй құрылысы жүргізіліп жатыр. Мұндағы ең ірі жоба жаңа қазандықтың салынып жатқаны. Бұл нысанның экономикалық тиімділігі зор. 10 шақты ғимарат жаңадан қосылады. Алды, оның ішінде жаңа аудан әкімшілігінің ғимараты бір жылда біз жаңағыдай осы жылуды ұстап тұру үшін 15 миллион көлемді қаржы жұмсалса, аталған жыл осы қазанды қосылса, кейде 4 миллион ғана жұмсалады деп, сонда 10 миллиондай бір мекеменің өзінен ғана өнемі. Жылу қазандығының құрылысын мердігер алдағы қыркүйек айында аяқтаймыз деп отыр. Ал жалпы ауыл ел бесігі еңбекпен қамтудың жол картасы аясында биыл Науырзым ауданының 70-ден астам тұрғыны құрылыс жұмыстарына тартылады. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, Хабар 24. Бүгін Біріккен ұлттар ұйымы бітімгерлер күні. Бейбітшілікті қорғауға бағытталған қызметін 1948 жылы қолға алған халықаралық ұйым қазірге дейін 70-ден астам миссияны ұйымдастырған. Олардың 10-нан астамы әлі жүзеге асырылуда. Қазақстандық бітімгерлер де көп жылдан бері ұйымның бірнеше шарасына атсалысып келеді. Коронавирус кеңінен тараған шақта бітімгерлік миссия қалай жүргізілуде? Тілшіміз айтсын. Әлемде қазір Біріккен ұлттар ұйымының 15 бітімгерлік операциясы жүріп жатыр. Бейбітшілікті қорғауға бағытталған қызмет жер шарының төрт құрлығында жүзеге асырылады. Ауқымды әскери азаматтық шараларға 110 мыңнан аса адам тартылған. Бірақ коронавирустан қарулы қақтығыс жайлаған елдердегі жағдай күрделене түскен. Осыған байланысты халықаралық ұйым басшысы соғысушы тараптардан атысты тоқтатып, індетпен жұмыла күресуге шақырды. There is a huge distance. Әлемде коронавирус індетінің таралуына байланысты қарулы қақтығыстарды тоқтату туралы үндеуді 100-ден астам мемлекет пен халықаралық және аймақтық ұйымдар қолдады. Алайда қақтығысушы тараптардың бір-біріне деген сенімсіздігінен бұл істі жүзеге асыру қиындық тудырып отыр. Қазір Біріккен ұлттар ұйымы бітімгерлік операциясының тең жартысы Африка құрлығында жүріп жатыр. Бітімгерлер оңтүстік Судан, Сомали, Батыс Сахара, Конго Демократиялық Республикасы және басқа да аймақтарда орналастырылған. Бірақ COVID-19 бітімгерлердің қарулы қақтығыстардың алдын алып, зорлық-зомбылықты болдырмауына кедергі келтіріп тұр. Биыл коронавирус індетінің таралуына байланысты қарулы қақтығыстардың алдын алу қиындап, құрбандар саны да артуы мүмкін. Себебі індет халықаралық ұйымдардың әрекет етуіне кедергі келтіріп отыр. Біріккен ұлттар ұйымының бейбітшілік пен қауіпсіздікті қорғау бойынша ежелгі миссиясының бірі Ливандағы бітімгерлік. 1978 жылы Ливаннан Израиль әскерінің шоуын қамтамасыз ету үшін құрылған миссия әлі күнге дейін жұмысын жалғастырып келеді. Қазір бұл мемлекетте 42 елдің әскерилері әрекет етеді. Олардың ішінде қазақстандықтар да бар. 120 жауынгерден тұратын қазақстандық рота үнді батальонының құрамында міндетін атқарып жатыр. Миссия заключается в исполнении резолюции Совета. Ливандағы Біріккен ұлттар ұйымы бітімгерлерінің басты міндеті қауіпсіздік кеңесінің 1701 қарарын орындау.
Нақтырақ айтқанда, аймақта қарулы қақтығысты болдырмауға күш салу. Қазақстандық ротаның басты міндеті көгілдір сызық бойында бітімгерлердің қауіпсіздігін қамтамасыз ету. 16 шақырымдық аумақты қадағалап, халыққа түрлі көмек көрсету бойынша функцияларды жүзеге асыру. Біріккен ұлттар ұйымының бейбітшілікті қамтамасыз етуге бағытталған қызметі әрдайым сәтті болмаса да, өзінің даму тарихы барысында көп жетістікке жетті. Қазақстанның бітімгерлік миссиясына атсалысуы халықаралық қауіпсіздікті нығайтуға септігін тигізіп жатқаны анық. Дәурен Ақашұлы, Әсел Жаңбыршы, Хабар 24. Және соңғы ақпар. Үндістанда шегіртке қаптап кетті. Жәндіктерден елдің солтүстік және батыс штаттары зардап шегіп отыр. Ұқсас жағдай соңғы рет 27 жыл бұрын тіркелген екен. Зиянкестер егіс алқаптарын отап жатыр. Сарапшылар егер алдағы уақытта олардың саны азаймаса, мемлекетті ашаршылық жайлауы мүмкін дейді. Шегіртке шапқыншылығының зардабын көрші Пәкістанда тартып отыр. Мамандар оған климаттың өзгеруі себеп дейді. Соның салдарынан жәндіктердің көбеюіне қолайлы жағдай жасалса керек. Айта кеткен жөн, Біріккен ұлттар ұйымының мәліметіне сәйкес, бір үйір шегіртке тәулігіне 35 мың адам тамақтанатындай аумақты ойрандайтын көрінеді. Әзірге айтарымыз осы. Ден қойтындағандарыңызға рахмет.